Хабарымыз жалғастырамыз. Былтыр сыбайлас жемқорлыққа жол берген 16 адам қызметінен босатылып, тағы 14 маманға қызметіне толық сай еместігі жөнінде ескерту жасалды. Осы жөнінде Қазақстанның орталық коммуникациялар қызметінің жергілікті филиалында тиісті ведомство басшылары тілшілерге мәлімдеді. Бұл жолғы брифингте бақ өкілдерінің сұрақтарына солтүстік Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік қызмет істері департаментінің басшысы Ғалым Тұрсынбаев жауап берді. Ол бұл лауазымға бір апта бұрын тағайындалды. Ведомство жетекшісі алдымен мемлекеттік қызметке кандидаттарды қабылдау ережелерін атап өтті. Заң талаптарына сәйкес мемлекеттік органдардың төменгі лауазымдарына конкурс ашық түрде өткізілмек. Бірінші кезеңде азаматтар тестілеуде әр заңнан кемінде 5 сұраққа дұрыс жауап беруі тиіс. Сонда ғана ол келесі кезеңдерге сүрінбей өте алады. Тестілеудің қазіргі таңда 3 бағдарламасы бар. Енді әр бағдарламасын айтатын болсақ, бірінші бағдарламада 9 заң кемінде 135 сұрақтан тұрады. Сол 135 сұрақтың кемінде 95 сұрағына дұрыс жауап беру керек. Екінші бағдарлама 120 сұрақ, 78 сұрағына дұрыс жауап беру керек. Және үшінші бағдарлама 90 сұрақ, соның 45 сұрағына. Тестіні тапсырған кандидат әңгімелесуден өтеді. Онда байқау комиссиясы үміткердің білімін, құқықтық сауаттылығын, жеке қабілеттерін анықтайды. Осы тұрғыда жұмысқа тұрғысы келетін азамат өзін жақсы қырларынан таныта білуі тиіс. Айтпақшы, былтыр тестілеу жүйесінің жаңа бағдарламасы бойынша тест тапсырушылардың 50% сынақтан сүрінбей өткен екен. Солтүстік Қазақстан облысында 2499 адам тестілеуге қатысқан, оның ішінде 923-і, яғни 36.9%, 37% дейікші тестілеуден сүрінбей өтті. Бірақ қазіргі таңда мына жаңа бағдарлама бойынша тестілеу өткізіліп жатыр. Осы қаңтар айының 20-сына жасалған сараптама көрсеткендей 50%-дан астамы қазіргі таңда тесттен өтіп отыр. Алдағы уақытта мемлекеттік органдарда біліктілігі жоғары мамандардан жасақтау үшін ең алдымен конкурстың мейлінше әділ өткені маңызды. Осы ретте тілшілер спикерлерден заң бұзушылыққа жол берген азаматтар қандай жауапкершілікке тартылатындығын сұрады. Нақты қандай заң бұзушылықтар және жауапқа тартылған тұлғалар кімдер? 14 факт тәртіптік жаза қолдану ережесін бұзған, 11-і конкурс өткізу ережесін, 8-і мемлекет қызметшілерін этика қағидаларын, 8 адам мемлекеттік қызметті өткеру тәртібін бұзған, және осындай заң бұзушылықтар. 402 факт ол басқа заңнама дейді, оның ішінде басым көпшілігі мемлекеттік қызмет көрсету стандарттарын бұзу фактілері. 2015 жылы Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің солтүстік Қазақстан облысы бойынша департаментінің жанындағы тәртіпті кеңес жұмыстарының қорытындысы жарияланды. 16 адам қызметінен босатылды дейсіз. Бұл тәртіптік кеңестің ұсынысымен босатылғандар ғой, иә? Иә. Ал сол ұсыныспен келіспей сотқа беріп қайтадан өз жұмыс орнына орналасқандар бар ма? Былтыр сыбайлас жемқорлыққа жол берген 16 адам қызметінен босатылып, тағы 14 маманға қызметіне толық сай еместігі жөнінде ескерту жасалыпты. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.